Еңбек етсең ерінбей, тоядығарының тіленбей. Бүгінде адал еңбек пен маңдай тердің арқасында кәсібінің көзін тауып отқан кәсіпкерлер жетерлік. Солардың бірі Қасымбек Дат қауылының тұрғыны, жеке кәсіпкер Зейнеп ханым. Зейнеп апай, жалпы мына лимон шаруашылығы қалай дамып жатыр? Саламатсыз ба, Құдайға шүкір. Әйтеуір Аллаһтың арқасында, еңбектің арқасында міне лимонды өсіріп жатырмыз. Құдай қаласа, осының жемісін көреміз деп ертең немерелерімізге осы мұра болып қалады деп еңбек етіп жатырмыз. Ендеше осындай жүйелі жұмысты бірге тамашалайық. Зейнеп Жолдасова уәдесінде тұр. Шаруа отырғызған ағаштар бүгінде лимонға тұнып тұр. Жеміс түрі бейбітшілік деп аталады. Көшеті Өзбекстаннан әкелінген. Әр түп ең кемі 15 келіге дейін өнім береді. Бұл 3 жылдық еңбектің нәтижесі. Алғашында қиын болды. Алғашында қиын болғаны бұл қалай болады? Репте аламыз ба? Бұл жаңалық қой бізге. Негізі тәжірибе жоқ еді, бірақ көп нәрсені сол қызым неден интернет информация өте көп. Енді оны бірақ қолдану керек. Сосында информация кейін осы нелерді жылыжайларда айналып, көріп, тәжірибе алып, сөйтіп үйренді. Субтропиктік климатта ғана өсетін лимонды енді өзімізде де өсіруге болатындығына көз жетті. Бау-бақша өсіруді кәсіп еткен кәсіпкер өткен жыл алғашқы лимон өнімін алады. Бұл күнде еңбек қоршаулар 3 жыл күтті. Қажырлы еңбек пен төзімнің арқасында 2 гектар жылыжайдағы лимонның бір қалмай жеміс беру кезеңін өтті. Алғашқысына сүрінбей өткен шаруалар енді басқа тропиктік жемістерді өсіріп көру жоспарлап отыр. Жылыжай деген қиын нәрсе, күндіз кіре алмай, себебі ісіп кетеді. Сондықтан біз сағат таңғы 5-тен 10-ға дейін істейміз, кешкі сағат 6-дан 10-ға дейін істейміз. Былтыр нишана дейміз ғой, нишана деген енді бір жеміс көрсетеді ғой, мысалы алмада 3-ші жылы көрсетеді. Сол сияқты 3 жыл еңбек етті, былтыр нишанасын көрдік, Аллаға шүкір жақсы. Кәсіпкерлік саласы қазір өте дамып келе жатыр біздің Хайдарбек ауыл округінде. Бүгінгі таңда тамшылатып суғару жақсы қолға алынды. Солардың бірі лимон шаруашылығы. Бұл 2 гектар лимон шаруашылығы бар. Ол көктемде гүлдеп, қазан айында ол өнім бере бастайды. Қазіргі таңда бізде біреуі сондай жұмыс атқарып жатыр. Былтыр бірінші жыл өнім берді, биылғы жылы ауқымды мөлшерде өнім береді деген ойдамыз. Тропикалық жемістің әр түбі шамамен 30-40 келіден өнім береді. Негізінен лимон 25-30 жыл өнім беруге қауқарлы дейді бағбан. Кәсіпкердің үміті ақталып нәтиже бере бастады. Енді осы жылжайды кеңейтіп, көпшілікті тұрақты жұмыспен қамту жоспардағыс. Данат Балқыбекұлы, Нұрлан Ерсінбекұлы, Роман Пірімқұлов, Нар Ньюс.